Автор Ирина Бек. Санат әлеметтік қамсыздандыру. Дереккөз. Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеметтік қорғау министрінің блок-платформасы. Сәлеметсіз бе? Қазақстан Республикасына тұрғылықты тұру үшін көшіп келетін ресей азаматтарына зейнетақы қалай тағайындалады? Қандай жеңілдіктер бар? Құрметті Ирина, Қазақстанға тұрғылықты көшіп келген азаматтар үшін келесі зейнетақы түрлері қарастырылған. Мемлекеттік базалық зейнетақы төлемі. Ерлерге 63, әйелдерге 58 жас 6 айдан. Ынтымақты зейнетақы. Егер 1998 жылдың 1 қаңтарына дейін Қазақстанда және еліміз келісім орнатқан өзге мемлекеттерде 6 айдан кем болмайтын еңбек өтілі болса, және 1998 жылдың 1 қаңтарынан кейінгі еңбек еткен уақыты үшін жинақтаушы зейнетақы қорына аударылған қаржы есебінен берілетін төлем. Зейнетақы төлемдері тағайындалмайтын жағдайда азамат жасына сәйкес әлеуметтік төлемге ие бола алады. Жалпы зейнетақы мен қамсыздандыру заңына сәйкес зейнетақы төлемдері екі параметрге сәйкес тағайындалып төленеді. Бірінші параметр ол 1998 жылға дейінгі есептелетін еңбек өтілі. Ол еңбек өтіліне бүкіл жұмыс істеген кезеңдері кіреді, оқуы кіреді. Егер ер азамат болса, әскери кезіндегі кезеңі кіреді. Әйел азаматтар болса, баланы күтіп баққанына дейін 3 жылғы уақыты кіреді. Бірақ ол барлық балалардың санын қосқанда 12 жылдан аспау керек әйелдердің еңбек өтілі. Балалардың күтімі бойынша еңбек өтілі. Содан кейінгі екінші параметр ол орташа айлық табысы. Зейнеткерлікке шығар алдында орташа айлық табыс сол жұмыс істеген кезеңдегі 3 жылғы табыс алынады. Ол табыстан міндетті түрде жоғарыда айтап өткендей, міндетті түрде зейнетақы жарналары жүргізіп аударылған уақытта ғана орташа айлық табысы есепке алынады.